Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Майнкрафт QL. Мен сіздерге Инстаграмда айтқан болатын, если көрсеңіздер, ол жерде айтқан: егер сіз менің Майнкрафтымды басып алғыңыз келсе, қалай екенін білмесеңіз, мен Android PE телефонға қалай басу керек екенін көрсетемін дегенмін. Енді соны бүгін көрсетейін деп жатырмын. Ол үшін, мінекей, Гуглға кіреміз, русский ға қоямыз, «Майнкрафт» деп жазасыздар. Қазір мен барлығын жазып болғасын кездесеміз. Мінекей, осылай жазасыздар: Майнкрафт 1.17.11.01 точка скачать бесплатно дейсіздер да, поиск ті басасыздар. Мінекей, сол жерде «Майнкрафт PE 1.17.11 полная версия» деген шығады, соны басасыздар. Е, бауырым, хабарлассаңшы. Жоқ, Диас, керек емес. Мінекей, шықты. Мінекей, фотосында осылай тұру керек, осылай тұру керек, мінекей, немесе осылай тұру керек. Сосын мынау жерден Xbox плюс серверс немесе Xbox плюс серверс плюс skins дейді. Осы екеуін қайсысын таңдағыңыз келеді, соны таңдайсыз да. Мысалы, мен мынаны таңдадым, мінекей, біріншісін таңдаған болатынмын. Сосын таңдайсыз да, «Скачать бесплатно» деген шығады. Кішкене күтесіз, сосын оны басасыз да, «Скачать файл» деп шығады, сосын «Окей» ді басасыз. Мінекей, осымен біздің бүгінгі видео аяқталды. Қош, сау болыңыздар.